Жалағашта ең сұлу бойжеткеннің есімі белгілі болды. Биыл ауданда алғаш рет Жалағаш аруы 2017 конкурсы ұйымдастырылды. Қазақ қызына тән қасиеттерді дәріптеуге арналған байқауға барлығы 10 қыз қатысып, өз өнерлерін ортаға салды. Ата-бабаларымыз қашаннан қыз тәрбиесіне айрықша көңіл бөліп, көздің қарашығындай қастерлеген. Тарихқа көз жүгіртсек, қазақ даласында даналығымен ел билеп, қиын-қыстау кезеңде өжеттігімен елін қорғаған батыр арулар есімі жетерлік. Сондықтан қыр гүліндей нәзіктік пен батылдық әрбір қазақ қызының бойында бар қасиет. Әйтсе де бүгінде батыс мәдениетіне еліктеушілік кейбір жастардың санасына сіңіп барады. Бұл ретте өскелең ұрпаққа ұлттық құндылықтарымыз бен салт-дәстүрімізді кеңінен дәріптеп насихаттаудың маңызы зор. Жалағаш аруы 2017 байқауы сондай игі шараның бір парасы. Ел мақтанышы, қыз ару деген атаққа лайықты болса екен, өзіміздің ұлттық салт-дәстүрлерімізді сақтап, қыз балаға қырық үйден тыю деген сөз әдепті болса екен, инабатты болса екен, кішіпейіл болса екен, және білімді ару болса екен. Өйткені рухани жаңғыру болашаққа бағдар бағдарламасында бұл біздің келешегіміз, болашағымыз. Оның иелері осы өсіп келе жатқан жастар, жас қыздар. Байқауда кент және ауылдық елді мекендерден 16 мен 22 жас аралығындағы 10 ару бақ сынады. Әсем тастармен көмкерілген ұлттық киім киген бұрымдылар 7 кезең бойынша сайысты. Әрбір қатысушы қазақ қызының болмысы мен бейнесін шынайы көрсетуге тырысып, бар өнерін ортаға салды. Қадірлі қазақ деген ұрпағыма, ұрпаққа, ұлдамыра, жырдамыра, лақтырған өзім күлге соланарын, татымай, тұрғанымай, тырнағына. Ұйымдастырушылар арулардың көркімен өнерін ғана емес, ақыл ойымен қазақ қызына тән қасиетін де бағалады. Бұрымдылар ескі әдет ғұрпымыз бен салт-дәстүріміз туралы сұрақтарға жауап беріп, бұл кезеңнен де сүрінбей өтті. Көптеген адамның көз майы таусылып жасалынатын жұмыс. Бұл өте еңбекке бағаланатын жұмыс деп ойлаймын. Байқау қорытындысымен Еңбек ауылының бұрымдысы Зылиха Жаңабай жүлделі үшінші, Бұхарбай ауылы үкілеген Аружан Хакімжанқызы екінші орынға лайық деп танылды. Таң ауылдық округі атынан қатысқан Мөлдір Жұмабай бірінші орынды жеңіп алды. Ал бас жүлдемен күміс тәжді басына таққан Аққыр ауылының сұлуы Бибінұр Жаналиева Жалағаш аруы атанды. Байқауға өте қуаныштымын. Осындай жеңісті алып берген менің жетекшім Тауппаева Нұрипа апайыма рахмет айтам. Осы апайым мені бір айдан бері дайындап келе жатыр. Сол апайымның еңбегін қайтарғаны өте қуаныштымын. Мен өнерімді әлі де жетілдіргім келеді. Барлық қатысушыларға ұйымдастырушылар тарапынан алғыс хаттар мен бағалы сыйлықтар табысталды. Енді Жалағаш аруы Бибінұр Жаналиева мен бірінші орын иегері Мөлдір Жұмабай облыстық сыр сұлуы байқауына қатысатын болады. Әділбек Жаханов, Бүгінбек Басилов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан.